Не шара бар Алланың салғанына, не шара бар өмірдің шалғанына, қимас бауыр ардақты ана едің, бір жыл толды арамыздан алғанына. Жазылмай жүр әлі де жан жарамыз, ізінен кеттің тау талғамыз, жиналып дос ағайын, туған бауыр, сағынышпен өзіңізді еске аламыз. Күлсін Әбдібек қызы, Алматы облысы Райымбек ауданы Жалаңаш ауылында 16 желтоқсан айында 1946 жылы дүниеге келген. Мектеп қабырғасында 10 жыл оқып бітіріп, 1966 жылы Абай атындағы институтына түсіп, 1970 жылы тәмамдап, орыс тілі мен әдебиет мұғалімі деген квалификация берілді. Сол жылы Сат ауылына жолдамамен еңбек практикасын өтуге келді. Жұмысын атқарып жүріп, болашақ жан жолдасы Байгозов Қыдырбекпен танысып, 1971 жылы шаңырақ көтереді. Дүниеге 4 баласы келеді. Ұлын ұяға, қыздарын қияға қондырып, 12 немере, 3 шөбере сүйіп, құшағын алып мәпелеп бағып өсіреді. Білім нәрімен сусындатып, шәкірт тәрбиелеп, оны биікке жетелеп, қанаттандырып, жанымен тәнін, болмысымен барын беріп, әр шәкіртінің талабына тілекші болған Күлсін Әбдібек қызына шәкірттері құрметпен бас иеді. Өз ортасында беделді тұлға, тума-туыс бауырлар ортасында сыйлы, адал жар, балаларына абзал ана, немерелеріне аяулы әже бола білді. Күлсін Әбдібек қызы өзінің кең пейілімен, жігерлігімен, мейірімділігімен өмірге, құштарлығымен мәңгі есімізде қалады. Анажан, шаңыраққа болдың пана, жамандық қылмаушы едің ешбір жанға. Амал не? Жоқсыз бүгін ортамызда, сағындық ана сізді баршамызда. Жан ана, ұлдарыңның тірек едің, тірі болсаң, жарқылдап жүрер едің. Болмасыңда бүгін біздің жанымызда, айтқан сөзің, тәтті күлкің жанымызда. Жұбанышпен жанымыз жабырқаулы, сағынышпен туғандары еске алады. Өзіңізбен өткен күндер жадымызда мәңгіге сақталады. Анашым, жүрегіме гүл еккен, адалдықты көкірекке үйреткен, сенің биік рухыңа бас иіп, еске аламыз сағынышты жүрекпен. Неге асықтың, келместің кемесіне, адал досқа құшағыңда жайған шағың. Жет айналып, жер бетін айналсам да, өзіңдей ананы таппаспын жер бетінде. Herkes есімін етемін мақтан, жаныма үміттің шырағын жаққан, мен үшін тағдырдың дәм тұзын татқан. Бұл менің анам, бұл менің анам, кейде қосыз мен ойлап жатқан, көңілсіз шағымда көңлімді тапқан, мейірімін үстіме көрпе ғып жапқан. Бұл менің анам, бұл менің анам, бәрінен қымбатым бағалым, бәрінен жақыным адалым, бәрінен аяулы адамым. Бұл менің
ғана ей белгілі, кеудеңе сыйғандай даланың дархан кеңдігі. Көңілі гүл көктем мейірімді жан еткен, түн ұйқын төрт бөліп есік тербеткен. Анаңды сүйсең менше сүй, бабамның антындай, Хауана қалпындай, пейіліңмен мың жаса сарқылмай. Кіршіксіз жүрегің алтын десе алтындай. Көңілі гүл көктем мейірімді жан еткен, түн ұйқын төрт бөліп бесік тербеткен. Анаңды сүйсең менше сүй. Аналарымыз аман болсын. Бәрінен бағалы, ол өзі жоғары, отының сөнбей алауы. Өзіңсің мәңгілік, жанымның жібек жалауы. Көңілі гүл көктем мейірімді жан еткен, түн ұйқын төрт бөліп бесік тербеткен. Анаңды сүйсең менше сүй, көңілі гүл көктем мейірімді жан еткен, түн ұйқын төрт бөліп бесік тербеткен. Анаңды сүйсең менше сүй, анаңды сүйсең менше сүй.